жерден шыққаны, көктен түскені белгісіз аяқ астынан пайда болған 20 мың террорист. Енді Қазақстанның билігі, яғни Путиннің қол баласы болған билік қолдан 20 мың қазақты террорист жасап шығады. Бізбен көрші бәленбай ел жоқ. Шығыста Қытай тұр, шекарасы тастай. Мына жағымызда Ресей тұр. Он жақта өзбек, қырғыз, тәжік, түркпен, Әзербайжан тұр. Теңізбен, Иранмен шектесеміз. Аталмыш әлгі 20 мың террорист көкке шықса, сирағынан жерге кірсе шашынан жұлып алуға болады. Бірақ ол 20 мың террорист ел ішінде жүр дейді. Демек, енді 20 мың қазақты қолдан террорист жасайды. Бейне қырғыздың танымал музыкант баласын ұрып соғып, көзін көгертіп, бетін жыртып отырып, жазып берген жазуды мәжбүрлеп оқытып, қолдан ақша үшін жалданып келген жалдамалы террорист қып қолдан жасағаны сияқты, енді қалған қазақты да солай жасайды. Қырғыз халқына тағы мың мәрте рахмет. Қырғыздың саясаткерлері де сауатты, депутаттары да сауатты, халқы да саяси сауатты және өр намысты, рухты, жігерлі болғандықтан өзінің әншісін құтқарып қалды. Ел бол дүрк көтеріліп, ол туралы барлық дәлел деректі беріп, оның Қырғыздағы музыкант екендігін, оның әлде қашан 15 бәлен күн декабрьдің 15-інде билет алып қойғандығын, оның ешқандай күні кеше Алматыға бармаған, ешқашан Қырғызда қылмыстық рекордтар болмағандығын, қылмыс тарихы болмаған алға тартып, тұтас ел болып дүр көтерілді. Дүние жүзіне қазақ билігінің 30 жылдан бері қалыптасқан ұрып соғып, жалалап отырып, барлық қылмысты бейгүнә қазақтың басына іліп, түрмеге 1 миллионға жуық қазақты қамаған 30 жылдық фашистік диктатуралық жүйенің қалыптасып қалған қылмысын осы жолғы қырғыздың жалалы болған оқиғасы дәлелдеді. Енді қырғыз ғой тышқағылағын жауға бермейтін мықтылығын көрсетті. Намысын нанға сатпайтынын, арын ақшаға айырбастамайтын нағыз қырғыздық өр рухын көрсетті. Ал қуырып жей ма, пісіріп жей ма, майға шыжғырып жей ма, істікке шәншіп жей ма, өз қолында тұрған бейшара, бейгуна, нақақ, момын қорғаушысы, іздеушісі жоқ қазақты, қазақтың қазіргі фашистік диктатуралық режимі ұрып соғып, үркітіп, қорқытып, мойындатып, неше түрлі дәрі беріп, миын талдырып, ұйықтатпай, шаршатып, ең соңында бәрін террорист қып, қалай болмасын қолдан 20 мың қазақ террорист жасап шығады. Енді осы қазақ қазір үрей ішінде тұр. Үрей ішінде тұр. Енді осыдан қалай құтыламыз? Әркім өзінің басын ойлайды. Кім қалай құтқарады? Биліктің бұрынғы Назарбаев режимінің шынжырлы иті, кесік құлақ құлы, өтіріктен бәлен жыл өтірік аппасия болып жүрген Алтынбек Сәрсенбайдың қасында жүріп сатқан, өтіріктен қосаныпшыл болып қосаныптың штабында жүрген, өтіріктен саяси аппасиялық топ болып, бірақ күнде Нұр Отан болып бетіндегі маскасын жыртқан Айдос Сарым деген түлкі кеше ұлттық арнадан сарнап отыр. Блогер бола ма, миллиондаған жазылушылары бар танымал тұлға бола ма, ақын жазушы бола ма, кім болады қарамай, осы жолғы наразылыққа қатысқанның бәрін жаппай ату керек, соттау керек, шабу керек, қыру керек, жою керек деген сөзін таратып отыр. Ал ол Айдос түлкіні кім сөйлетіп отыр? Ол қазіргі билік сөйлетіп отыр. Себебі ол ежелдің ежелінен кәдімгі саяси жезөкше. Ал Айдостың айтқаны оның жеке басының көзқарасы емес, қазіргі Тоқаев билігінің халыққа берген қоқан-лоқысы.